Осы аптада Степногорск қаласына Ақмола облысы әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдіхалықов жұмыс сапарымен келді. Сапар аясында ауыл шаруашылығы қаласының өкілдерімен кеңес өткізді. Ғалымжан Әбдіхалықовтың төрағалығымен және қала әкімі Еркебұлан Баяхметовтың қатысуымен өткен кездесуде түйткілді мәселелер қозғалып, өзекті сауалдар жолданды. У нас всех яровых культур в 2020 году всего составил 8188 гектаров. Из них зерновые культуры 3546. Это у нас в основном пшеница, ячмень и овес. Ауыл шаруашылық және жер қатынастары бөлімінің басшысы Дархан Оспанов, ағымдағы жылы дәнді дақылдар 8 мыңнан астам гектар алқапқа себілсе, ал ондағы 3 мыңнан астам гектарға бидай, арпа, сұлы дәнді дақылдары егілгендігін баян етті. Шаруа қожалықтарының пайымдауынша, бүгінде бидайдың жағдайы қалыпты болып отырған көрінеді. Ақмола облысы әкімінің орынбасары Ғалымжан Кенжешұлы ауыл шаруашылығы бойынша мәселелерді қарастырып, мал өсіру бағдарламаларын жүзеге асыру алқаптарды цифрландыру бойынша жұмыстарды аяқтауды, кіші шаруашылықтарға қолдау көрсетуді, мал шаруашылығы саласындағы жұмыстардың орындалуын тапсырды. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы өндірісін жүргізу үшін жер учаскелерін жалға беру бойынша қолайлы жағдай жасалу қажеттігін баса айтып өтті. Ғалымжан Әбдіхалықов жұмыс сапарының соңында Organic Food жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің көкөніс қоймасында болды. Онда азық-түлік сақтауға жарамдылығын көріп, кейбір олқылықтарды түзетуді тапсырды.